Шетелдік «Голос дети» байқауының жүлдегері Ержан Максим туған жеріне оралды. Әуежайдан түскен бойда ол ел астанасына көшкісі келетінін айтты. Шетелдік сайыстарға қатысуды жалғастырады. Дарынды баланың өзге де жоспары, өскен жері, ортасы, отбасы жайлы Ардақ Мұратқызының бейнематериалында. Жұлдызды баланы жерлестері зор қошеметпен қарсы алды. Оралына үлкен артист болып оралған өрен Мәскеудегі әсерінен әлі арылмапты. Милат жағанмен 6 рет па, 5 рет па жылаттым репетицияда. Ол көзінен жасақты және де қасында бір апай әше көзінен жасағып шығып кетті. Егер Игорь Крутой мен шақырса Москваға, онда мен Москваға оқуға барам. Егер астаналықтар мен оқуға шақырса, онда мен Астанаға барып көшем. Семей қаласын кім көрсетеді? Жақсы, Ержан кел көрсетеді ғой. Ержан Асан Тайманов атындағы нөмір 34-ші мектеп гимназияның 6-шы сынып оқушысы. Байқауда жүріп, екі айдай сабағын жіберіп алды. Алайда алғыр оқушы өткен тақырыпты тез меңгереді деп сенеді мұғалімдері. Мейірімді аққоңыл баланы достары да сағынып қалыпты. Мен Ержанмен бірінші класстан бастап доспын. Ол деген өте жақсы дос. Біз оны әрқашан жанынан кетпей мақтанды ете береміз. Ол деген «Голос дети» проектіне қатысып финалға шықты. Ол деген екінші орын алса да, біз үшін ол бірінші орында тұр. 2016 жылы Рига қаласында халықаралық байқауда лауреат атанса, 2017 жылы Беларусь еліндегі Витебскіде Славян базары байқауында екінші орын алды. Одан кейін Самара қаласындағы музыка қанатында деген байқауда да екінші орын алды. Үнемі қолдау жасаймыз біз баламызға. Әнші бала қарапайым отбасынан шыққан. Әкесі такси жүргізушісі, анасы үй шаруасында, жанұяда сүт кенжесі, екі апасы бар. 3 жасынан бастап ән айтқан Тома талант, 5 жасында байқауға қатысып вокалдан сабақ алады. Жасы нешеде? Мен 5-те жас. Сосын айтады. Жоқ, 5-те қатыса алмайды. Енді кішкентай еді. Бізде дейін енді жаңа. Бір жас, бірінші класс оқитын бастап, үшінші класс оқитынға дейін қатыса алады деп. Сосын есікке дейін кетіп бара жаттым да. Жарайды, Ержан, қатыспасаң қатыспай қой конкурсқа. Бір өлең айтып жіберші. Өлең айтып көрсеткенде кәдімгідей аналар таңғалып қалды. Жобадан кейін әншіге Италия, Англия, Ресейден оқуға шақыру, альбом жазу туралы ұсыныстар түскен. Әзірге отбасы бір шешімге келген жоқ. Ал Ержанның басты арманы Димаш аға секілді әлемдік әнші болып ел мерейін асқақтату. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан.